сәлеметсіздер ме құрметті студенттер, бүгінгі біздің қорғалатын тақырып 4-ші зертханалық жұмыс, яғни арнайы қасиеттері бар болаттар. Зертханалық жұмыстың мақсаты, жүктелуі, мөлшері және маркасы. Зертханалық жұмыстың жоспары, яғни үш сұрақты қамтимыз. Біріншісі болаттың қасиеттері, екіншісі көміртекті болаттардың жүктелуі және соңғысы болаттың таңбалануы. Жалпы болатқа тоқтала кететін болсақ, болат өндіру технологиясына байланысты қорытпа құрамында көміртектен басқа марганец, кремний, күкірт, фосфор, тағы басқа қосалқы элементтер болады. Мұндай болатты көміртекті болат деп атайды. Болат сапасын арттыру үшін қорытпа құрамына хром, никель, молибден, ванадий, вольфрам, марганец, кремний, тағы басқа элементтер қосылады. Мұндай қорытпалар легерленген болат деп аталады. Болат болып табылады. Қорытпа туралы темір әдетте бірнеше пайызбен көміртегі, оны жақсарту күшпен сынуға төзімділік темірмен салыстырғанда. Көптеген басқа қосымша элементтер болуы немесе қосылуы мүмкін. Тот баспайтын болаттар коррозия және тотығуға төзімді қосымша 11% қажет хром. Темір болған кезде балқытылған оның құрамында көміртегі қалағаннан көп болады. Болат үшін оны көміртекті қажетті мөлшерге дейін азайту үшін қайта өңдеу керек. Сол кезде басқа элементтерді қосуға болады. Бұрын болат нысандары еді. Актерлік құрам шикі болаттан жасалған өнім құймалар ол дайын өнімге әкеліп соқтырған, әрі қарай жетілдіру процесінде қолданылғанға дейін сақталады. Қазіргі заманғы қондырғыларға қара алғашқы өнім соңғы құрамға жақын және солай үздіксіз құйылған ұсын плиталарға, кесектерге және экструзияға кесіп пішіндеп соңғы өнімді шығару үшін термиялық өңдеуден өткізіңіз. Бүгінгі күні болаттың шамамен 96% үздіксіз құйылады, ал оның тек 4% құйма түрінде шығарылады. Болаттың жалпы элементтер. Жалпы легерлеуші элементтерге мыналар жатады: марганец, никель, хром, молибден, бор, титан, ванадий, вольфрам, кобальт және ниоби. Ұзын болат. Арматуралық торлар мен торлар ретінде темірбетон, теміржол, құрылымдық болат, заманауи ғимараттар мен көпірлерде сымдар, жаңартылатын қосымшаларға енгізу. Болаттың түрлері. Болат қара металлургия өндірісінің негізгі машина жасау өнеркәсібі мен құрылыста пайдаланылатын негізгі материал. Пайдалану саласына қарай болатты басты-басты 4 топқа бөлуге болады. Бірінші түрі құрылыстық болат. Әдетте прокат кейінде құрылыс конструкцияларының әр түрлі элементтері мен вагон кеме жасауда қолданылады. Екінші түрі машина жасау болатынан негізінен әр түрлі машина бөлшектері жасалады. Ол үшін термиялық өңдеу мен химиялық термиялық өңдеуден өтеді. Аспаптық болат әр түрлі кесу, бөлшеу, штам аспаптарын жасауға пайдаланылады. Және төртінші соңғы түрі айрықша физикалық қасиеттері бар болады. Көбінесе электр техникасы, химия, әскери техникаларын жасауда пайдаланылады. Болаттар тепе-теңдік құрылымы бойынша құрылымда артық ферриттері бар эвтектоидқа дейінгі болаттарға перлитті құрылымды, эвтектоидты болатқа артық карбиді бар эвтектоидтан кейінгі болаттарға сұйық болаттан бөлінген бірінші реттік карбиттер қатысқан ледебуритті құрылымды болаттарға бөлінеді. Легерлеуші элементтерге
темір көміртек диаграммасындағы С-Е нүктелерін солға ығыстырады. Сондықтан аталған болаттардың аралық шекарасы көміртегінің аз мөлшерінде болады. Көміртекті болаттар алғашқы 3 класқа бөлінсе, негірленген барлық 6 класқа бөлінеді. Ауада суытылғаннан кейінгі құрылымы бойынша тым суытылған аустениттік шамалы тұрақтылығымен сипатталатын перлитті болаттар аустениттің жоғары тұрақтылығы болатын мартенситті болаттар және қалыпты температурада аустениттік құрылымын сақтайтын аустенитті болаттар болып ажыратылады. Болаттың құрылымы жақсарту үшін осы термиялық өңдеуден өткізеді. Термиялық өңдеудің маңызды әдісі болатты суару және жасыту. Болаттын суарғанда 160 градустан 900 градусқа дейін қыздырып, бірден суға малып суытады. Мұның нәтижесінде болат қатты және берік болады. Бірақ томырық морт сыңғыш келеді. Суарған болатта қайта қыздырып, біртіндеп суытқанда болат босап, жұмсап жасайды. Болаттан жасалған кейбір заттардың сырты қатты, іші жұмсақ болуы керек кесері де болады. Міне осындай да металдың сыртқа бетінің химиялық құрамын өзгертетін мынандай бірнеше әдістер бар. Цементтеу – жұмсақ болаттан жасалған заттың сыртқа бетіне көміртек сіңіреді. Азоттау – болаттан жасалған затты аммиак ішінде 500-600 градуста 20 минутта ұстайды. Циандау – заттың бетін көміртек әрі азотпен байытады. Осы сияқты жылу арқылы силицилеу, алюминилеу, хромдау әдістері бар. Пайдалану ретіне қарай болат мынадай негізгі топтарға бөлінеді. Құралымдық болат, аспаптық болат және айрықша химиялық физикалық қасиеттері бар болат. Химиялық құрамы бойынша жүктелуі. Химиялық құрамы бойынша болаттарды көміртекті және қоспалы деп бөледі. Құрамындағы көміртекке байланысты қасиеті бар болатты көміртекті деп атайды. Көміртекті болаттар құрамындағы көміртегі бойынша төмен көміртекті, яғни 0,25%-ға дейін, орта көміртекті 0,25%-дан 0,16%-ға дейін және жоғары көміртекті 0,16%-дан аса. Қоспалы деп талап етілген қасиеттерді беру үшін құрамына арнайы элементтер енгізілген болаттарды айтамыз. Енгізілген қоспалаушы элементтердің саны бойынша 3 топқа бөлінеді. Төмен қоспалы 2,5%-ға дейін, орташа қоспалы 2,5%-дан 10%-ға дейін және жоғары қоспалы 10%-дан аса. Енгізілген элементтерге байланысты болаттарды хромды, марганецті, хром-никельді деп бөледі. Цементтелетін қоспалы болаттарға төмен көміртекті, төмен және орташа қоспалы болаттарға жүктеледі. Бұл болаттар үйкелі жайында жұмыс жасайтын машиналар мен құралдардың бөлшектерін жасауға арналған. Мысалы 15X-а, 15XG-сі, 25XG-і, 20XH және 20X2H4A. Жақсартылған қоспалы болаттар, орташа көміртекті және төмен қоспалы болаттар. Қажетті қасиеттерді қамтамасыз ету үшін бұл болаттарды шыңдауға және жоғары жасытуға итермелеу жылумен өңдеуді арттырады. Мысалы 40X-сі, 40FA, 30GSA және 40XM2MA. Белгіленуі бойынша жүктелуі. Белгіленуі бойынша болаттарды құрылымдық құралдық арнайы қасиеттері бар арнайы белгіленудегі болаттар деп бөледі. Құралдық болаттар өлшеуіш және кескіш аспаптарын штамптарын жасауда пайдаланылады. Кесу аспаптары үшін болаттар жоғары қаттылыққа, тозуға төзімділікке және жылуға төзімділікке ие болуы керек. Өлшеуіш аспаптар үшін болаттар қатты тозуға төзімді және ұзақ уақыт аспаптың өлшемдерін және пішіндерін сақтау керек. Штамптарға арналған болаттар
жоғары температураға жағдайында да сақталатын механикалық қасиеттерге, сонымен қатар қыздыру және салқындату барысында пайда болатын жарықшалардың түзілуіне қарсы төзімділікке ие. Мысалы, К7, К8, К9, К10, К11, К12, К13. Арнайы құрылымдық болаттар коррозиялық қыстық төзімділікке, беріктікке ие қоспалы болаттар. Хром немесе никельді енгізу болаттарға антикоррозиялық қасиет береді. Жоғары температураға төзімділерге алюминий, хром, кремний бар болаттар жатады. Ал жоғары температураға беріктілер құрамында хром, никель, молибден, кремний бар болаттар жатады. Сапасы бойынша жіктелуі. Сапасы бойынша болаттарды қарапайым сапалы, сапалы, жоғары сапалы, аса сапалы деп жіктейді. Сапа металлургиялық процесте анықталатын болат қасиеттерінің жиынтығын түсіндіреді. Сапасы бойынша болаттарды бөлудегі негізгі көрсеткіштері құрамындағы зиянды қоспалардың нормалары болып табылады. Мысалы, күкірт, фосфор. Қышқылдану дәрежесі бойынша жіктелуі. Қышқылдану дәрежесі бойынша болаттарды жайлы, жартылай жайлы және қайнаушы деп жіктейді. Сұйық болаттың оттегіні жою процесін қышқылдану деп атайды. Тынық болаттар марганецпен, алюминиймен және кремниймен пеште және ожауда жақсы қышқылданған. Олар газды шығармай-ақ жайлы қатаяды. Болаттың иілгіштік қасиеті көлденең қимадан тік қимаға қарағанда өте төмен. Қайнаушы болаттар тек марганецпен қышқылданады. Олар жеткіліксіз қышқылданған. Құю алдында олардың құрамында оттегі көп болады. Ол қалыптың қатаюы барысында көміртекпен жартылай әрекеттеседі. Және ол көміртек тотығының көпіршіктері түрінде шығып болаттың жалған қайнауын тудырады. Қайнаушы болаттар арзан. Олардың құрамында кремний аз, яғни 0,7%. Бірақ газ тәрізді қоспалардың саны көп, төмен көміртегілермен балқытады. Мұндай болаттың қалыптарын прокаттау барысында көміртек тотығымен толығырақ газ көпіршіктері қайнайды. Автомашина шанақтарын жасауға арналған болаттан жасалған мұндай беттер жақсы штампталады. Жартылай тынық болаттар, олар қышқылдану дәрежесі бойынша тынық және қайнаушы болаттар арасындағы аралық орында алады. Олардың жартысын пеште және ожауда, ал қалған жартысын металл құрамындағы көміртек есебінен қышқылданады. Болаттың сұр шойынан негізгі айырмашылығы құрамында көміртегі мен басқа да қоспалардың аз болуында. Болаттың құрамындағы көміртегінің мөлшері артқан сайын оның беріктігі мен қаттылығы арта түседі. Ал пластикалық қасиеті мен тұтқырлығы едәуір төмендейді. Болатта кездесетін қоспаларды келесі шартты 4 топқа бөлуге болады. Бірінші түрі тұрақты қоспалар, яғни оған марганец, кремний, фосфор, күкірт жатады. Екінші түрі жасырын қоспалар. Оған жататындар оттегі, сутегі, азот. Үшінші түрі кездейсоқ қоспалар, мысалы күшала қорғасын және басқа элементтер. Және соңғы төртінші түрі арнайы қоспалар. Болат құрамына пайдаланудағы керекті қасиеттерін шығару үшін қосылады. Болат өндірудің конвертер әдісі. Конвертер деп іші отқа төзімді, кірпішпен астарланған болат ретурнаты айтады. Бастапқыда бұл әдіс бойынша болат алғанда конвертерге құйылған сұйық шойынды астынан ауамен үрленген. Ауадағы оттегімен әрекеттесіп, шойындағы көмірдегі кремний, марганец тағы басқа қоспалар тотығады. Қосымша көп жылу бөлігін шығады. Сондықтан бұл әдіс отынды қажет етпейді. Қазіргі заманда ауаның орнына техникалық оттегі қолданылады. Бұл әдіс оттегі конвертерлік әдіс деп аталады. Зауыттардың түбінде жабық доломит немесе хром
кірпішімен астарланған көлемі 250-ден 400 тонналық конвертерлер қолданылады. Және бұл жұмыс циклы, оның ішіне металл сынықтарын кейде темір рудасын салудан басталады. Олат өндірудің Мартин әдісі. Мартин беші жалынды және регенеративті пеш болып табылады. Оның балқыту кеңістігіндегі газ тәрізді отын немесе мазут жабылады. Мартин пештерінде болатты қатқан немесе сұйық шойыннан, болат және шойын сынықтарынан темір рудасынан флюстер, ферроқорытпалар қосып өндіреді. Мартин үдерісі металл, шлак, газ орталығы және пеш астары арасындағы өзара физика-химиялық әсерлесуге негізделген. Мартин үдерісінің негізгі түрлеріне скраб руталық үдеріс және скраб үдеріс жатады. Мартин пештерінде көміртекті конструкциялық және легірленген болаттар өндіріледі. Және айта кететін болсақ, мырышталған болаттан арқан бұл бұралу болатсым өнім түрлі қалыңдығы мен сапасы оның өндіру жұқа шыбықтар қолданылады. Олар барлығы бір тізбекте бір спиральт калий. Кез келген арқан бұрмалап бірнеше бұрымды және ұқсас металл немесе органикалық өзегін тұрады. Негізгі арқан орталығында орналасқан ол көрші сым бұралуына арқылы құлап қуыстарына және алдын толтырады. Коррозияға қарсы майдан сіңдірілген ол кабелін бүгу арқылы коррозиядан ішкі қабатын қорғайды. Пайдаланылатын сым мырышталған немесе жабылмаған дөңгелек немесе көлденең қимасы бар болуы мүмкін. Оның үзілуге беріктігі 900-ден 3500 аш метр миллиметр квадрат диапазонында үзіліс кезінде өзегі айналасында орналасқан арзан жіп саны оның құрылымын анықтайды. Болат сым арқанда сым физикалық және механикалық сипаттамалары бір-біріне көлденең қимасының пішіні өзгеше болып табылады және конструкцияларын үлкен саны бар. Мұндай бағыт бұралуына негізгі ретінде сынық материал бастап бұрымды сындар саны артқанының икемділік пен қаттылық байланысты сымдар пайдалану үлкен арқан неғұрлым икемді болып табылады. Тарту бөлінеді болат арқандар пайдалану жағдайларына байланысты күшейту көтеріп жүк көліктері сүйреуге білігінің пошиптер мен басқалар осы өнімдерді кеңінен пайдалану көптеген салалар мен коммуналдық алдау болат арқандар құралдар мен машиналар көтергіш көлік көтергіш элемент жол құрылыс болып табылады. Осы құрылғылардың сапалы көтергіш қауіпсіз пайдалануды қамтамасыз етеді. Болаттың қасиеттері. Ерекше физикалық және механикалық қасиеттері бар негірленген болаттарды 5 класқа бөлуге болады. Тоттанбайтын, қызуға төзімді, тотыққа төзімді және қызуға беріктікті, тозуға төзімді, магнитті, ерекше жылулықты қасиеттерімен. Қызуға төзімді қорытпалар мен болаттар жоғары температураларда жұмыс істейтін, бірақ үлкен жүктемелер түспейтін бөлшектерді жасау үшін қолданылады. Кейбір жағдайларда мұндай болаттар пештердің қыздыратын элементтері үшін пайдаланылады. Әрбір болат ол жасалған мақсатқа қарай міндетті түрде мына санаттардың біреуіне қатарына жатқызуға болады. Құрылымдық, аспаптық, арнайы қасиеттері бар арнайы мақсаттағы. Осы суреттегі болаттың қасиеттері назарларыңызға рахмет.